Сәлеметсіздер ме, қадірменді оқушылар. Қабақ каналына қош келдіңіздер. Мен Бақтияр Қабиденұлы, биология пәнінің мұғалімі, сіздерге өз бейне сабағымды ұсынамын. Алдымен тақырыпты бірге шайық. Көріп тұрғандарыңыздай, кез келген жасушада миллиондаған биохимиялық реакциялар жүреді. Олар көбінесе энергия қажет ететіні белгілі. Көптеген ферменттердің қатысуымен жүзеге асады. Жасуша осы энергияны қайдан алады? Әрине, негізгі энергия көздерінің бірі аденозин 3 фосфор қышқылы, немесе АТФ. Сонда бейне сабағымыздың тақырыбы АТФ құрылысы мен қызметі. Биология пәні 10 сынып, тыныс алу тарауы, оқу мақсаты аденозин 3 фосфатының құрылысы мен қызметін сипаттау. АТФ деп жазылғанмен оқылуы аденозин 3 фосфаты, немесе аденозин 3 фосфор қышқылы. Аденозин 3 фосфор қышқылы өсімдіктер мен жануарлардың барлық жасушасында болады. Оның мөлшері орташа алғанда жасушаның шикі массасының 0,4%-ын құрайды. Ал ең көп мөлшері қаңқа бұлшықеттерінде 0,2-0,5%-ды құрайды. Көптеген биохимиялық реакциялар тек АТФ молекуласының қатысуымен жүруі мүмкін. Дегенмен АТФ реакцияға тікелей сирек түседі. Кез келген процестің жүруі үшін аденозин 3 фосфатын химиялық байланыстарында болатын энергия қажет. АТФ энергия аккумуляторы болып табылады. Сонымен қоса жасушадағы әмбебап энергияның сақтаушысы, тасымалдаушысы болып саналады. Жасушада өтетін барлық биохимиялық реакциялар энергияны талап етеді. Энергия көзі ретінде осы АТФ пайдаланады. АТФ 1929 жылы Гарвардта ашылды. Құрылтайшылары Гарвард медициналық мектебінің ғалымдары болды. Оларға Карл Ломан, Сайрус Фиске және Ила Прага Супара кірді. Олар құрылымы бойынша рибонуклеин қышқылының аденцил нуклеотидке ұқсайтын қосылыстан анықтады. Бұл АТФ-ті бұлшықеттен синтездеп алу зерттеу жұмыстарының нәтижесінде асылған. Қосылыстың айрықша ерекшелігі құрамында бір емес, 3 фосфор қышқылының қалдығы болды. 1941 жылы Нобель сыйлығының лауреаты неміс Америка ғалымы Фриц Липман АТФ-тің жасуша ішінде энергетикалық потенциалы бар екенін дәлелдеді. Кейіннен АТФ синтезі деп аталатын негізгі фермент ашылды. Оның міндеті митохондриядағы қышқылдық молекулалардың түзуі. АТФ энергия сақтау орны жасушадағы биохимиялық реакциялардың сәтті жүзеге асуы үшін өте маңызды. АТФ-тің құрылысына келейік. Химиялық табиғаты бойынша аденозин 3 фосфаты нуклеотидтерге жатады. Онда әрбір нуклеотидтер тәрізді ең бірінші азотты негіз аденин, пентозалы көмірсу рибоза және фосфор 3 фосфор қышқыл қалдығы болады. Жоғарыдағы аталғандар аденозин 3 фосфатының нуклеотидтік құрылымын береді. Бұл молекула нуклеин қышқылдарын жатқызуға мүмкіндік береді. АТФ-тің кәдімгі нуклеотидтердің айырмашылығы онда фосфор қышқылының 3 қалдығы болады. Фосфор қышқылының химиялық формуласы H3PO4. Соңғы айтылған фосфор қышқыл қалдықтары арасында түзілген байланыстар көп мөлшерде энергия алып жүреді. Сондықтан мұндай байланыстар макроэнергиялық деп аталады. Макроэнергиялық байланыстардың терминін алғаш рет 1941 жылы бельгиялық ғалым Фриц Альберт Липман енгізіп, және оларды ирек сызық белгісімен белгіленуді ұсынды. Осы макроэнергиялық байланыстың арқасында аденозин 3 фосфаты молекулаларын энергия қоры деп атайды. Суретте АТФ молекуласының құрылысы көрсетілген. Енді АТФ пен АДФ және АМФ деген сөздер не мағына білдіретінін қарастырып көрейік. Ал оқушылар, бізге таныс ұғымдар АТФ, АДФ және АМФ. Осы ұғымдардың таныс болғанда бізге негізгі таныс бұл аденозин 3 фосфаты. Енді аденозин 3 фосфатының негізгі құрылысымен таныс көрейік. Яғни барлықтарымыз білетін ең бірінші азотты негіз. Бұл төртбұрышты белгімен жасап көрейін. Бұл бізде аденин. Келесі кезекте, мысал үшін, көмірсу рибоза. Оны 5 бұрышты көрсете салайын. Келесі біздікте, жәнегі АТФ деп аталып сөзі, F деген бұл бізде фосфор фосфаты, яғни фосфор қышқылының қалдығы. Оны біз былай белгілейміз. Егерде осы құрылыста бір фосфор қышқыл қалдығын тұсында, онда бізде бұл құрылыс АМФ, яғни
аденозин монофосфат. Моно деген бізде бір фосфат деп тұрады. Сонда бізде АТМФ деген бір фосфор қышан. Келесі бізде тағы бір фосфатты қоссақ, онда бізде екі болады. Бұл дегеніміз аденозин дифосфат, яғни АДФ. Аденозин дифосфаты. Ди дегеніміз бізде екі фосфордан тұрады. Міне көріпсіздер ғой. Сонда бізде біреу болса аден монофосфат, екі фосфор болса аденозин дифосфат. Біз енді келесі тағы бір фосфат тобын қоссақ, онда бізге үйреншікті аденозин трифосфат болады. Бұл немесе қазақша айтқанда аденозин 3 фосфаты. Енді бізде осы тақырыбымызда өткен ең маңызды фосфаттар арасындағы химиялық байланысты қалай атадық? Ол әрине макроэнергиялық байланыс. Оны Липман қалай белгіледі? Егек сызықпен. Міне көріпсіздер. Енді бізде жалпылама АТФ-тің құрылысы шықты. Енді келесі кезекте макроэнергиялық байланыс бізде тек қана осы екі байланыс болады. Ол міне екі байланыс болады. Ал үшінші байланыс рибоза қатымен макроэнергиялық байланысайды. Құрметті оқушылар, АТФ-тің қызметін қарастырайық. Химиялық реакцияға назар аударсаңыздар, реакцияда аденозин 3 фосфатын сумен қатысуын гидролиз реакциясы көрсетілген. Гидролиз деген бұл судың май, көмірсу, нәруыздар тағы басқа органикалық заттармен реакцияға түскенде аталатын ұғым. Сонда бізден шығатын аденозин дифосфаты және үшінші фосфатымыз жасушада бейорганикалық фосфат бейорганикалық түрінде қалып қояды. Бұл реакцияға кезінде шығарылған бос энергия қоры 1 мөлдің 30,16 килоджоуль энергия құрайды. Аденозин дифосфаттың және фосфаттан қайтадан аденозин трифосфаттың молекуласы синтезделуі мүмкін. Бірақ бұл үдеріс 1 мөлдің қайта түзілгеннен кейін АТФ үшін 30,16 килоджоуль энергия жұмсалуы қажет. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл реакцияға конденсация реакциясы деп аталады. Себебі су бөлінеді. Аденозин дифосфатқа фосфордың қосылуы, яғни қайтадан аденозин 3 фосфатына айналу реакциясы фосфорлену деп аталады. Жоғарыдағы келтірілген екі теңдеулерді біріктіруге болады. Көріп тұрғандарыңыздар, бұл қайтымды реакция. Бұл реакцияны катализетін ферменті аты фаза деп атайды. Егер тұрақты қысым мен температурада қайтымды гидролиз жүргізсе, жүзеге асыруға болатын максималды пайдалы жұмыс шамамен 30,16 килоджоуль болып құрайды. Аденозин дифосфат пен фосфаттың АТФ түзгенде осы энергия сіңіріледі. АТФ осы жинақтайтын және осы себепті энергия аккумуляторы болып табылады. АТФ энергия шығымы 30,16 килоджоуль және одан артық болатын органикалық қосылыстардың тотығу сияқты реакцияларда ғана түзуі мүмкін. 30,16 килоджоульден артық бөлініп шыққан энергия, сол сияқты одан кем бөлініп шығатын энергияның барлығы АТФ-ке жинақталуы мүмкін емес. Сондықтан бұл энергия жылу ретінде шашырайды. Аденозин 3 фосфаты жасуша үшін әмбебап энергия бөледі. Ол химиялық энергия жасушаның кез келген тасымалдай алады. Жасуша энергия қажет болған жағдайда оны алу үшін аденозин 3 фосфатын гидролизін жүзеге асады. Аденозин 3 фосфаты жасушалар қозғалыс үшін, әртүрлі органикалық заттарды синтездеу үшін, сондай-ақ жасушаға заттарды сіңіру және оларды бөліп шығару үшін энергия тасымалдайды. Бұл энергия біздің денемізде жылытады, жүректің үздіксіз соғуын қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, жүйке жасушаларында сыртқы орта әсерін миға жеткізіп, бұлшықеттердің басқа мүшелерінің қозғалысқа келтіретін биоэлектрлік импульс туғызады. Жасушаларда АТФ қоры көп емес. Мысалы, бұлшықеттерде оның қоры 20-30 жиырылуға дейін жетеді. Бірақ бұлшықеттің бірнеше сағат бойы жұмыс істеп, 1000 рет жиырылуы мүмкін. Міне, сондықтан да АТФ үздіксіз синтезделуі қажет. Қорға жиналған май, немесе гликоген, организмдегі энергетика аккумулятор болып табылады. Осы жылу қорын тез және ретімен жұмсау үшін аденозин 3 фосфатының қатысуы қажет. Аденозин 3 фосфат энергия бөліп, аденозин дифосфат пен бейорганикалық фосфат қадырайды. Май немесе көмірсудың тотығу энергиясын салдарынан кейін синтезделетінде тағы да энергия бөледі. Бұл зат сансыз рет түзіп, сансыз рет ыдырап, айналым жасай отырып, энергияны талап ететін түріне түрлендіретін
биологиялық машинаның бөліктеріне бағыттайды. АТФ цитоплазмада, ядрода, митохондрияда және хлоропласттың құрамында болады. Сабағымыздың бекіту тапсырмаларын орындап көрейік. Алдарыңызға қандай молекула көрсетілген? Дұрыс, АТФ. Енді аденозин 3-фосфат молекуласының құрылысын неден тұратынын тауып көрейік. Бірінші әрине азотты негіз аденин, сосын рибоза және 3 фосфор қышқыл қалдығы. АТФ-тегі фосфор қышқылының арасында байланыс қалай аталады? А жауабы иондық, Б жауабы коваленті, С жауабы макроэнергиялық байланыс, Д барлығы дұрыс. Дұрыс жауабы макроэнергиялық. Макроэнергиялық байланысты ашқан ғалым. А жауабы Мечников, Б жауабы Липман, С жауабы Павлов, Д жауабы дұрыс жауап жоқ. Дұрыс жауабы Липман. Суретті көріп отырғандарыңыздай, негізгі аденозин 3-фосфатын синтезі жүретін жасуша органоидын атаңыз. Дұрыс жауабы митохондрия. Сіздердің алдарыңызға Қарағанды қаласының жылу электр станциясы үлгісі көрсетілген. Осы жылу электр станциясы Қарағанды қаласын тоқпен жылумен қамтамасыз етеді. Және оның негізгі қоры бұл көмірді отынға жағу арқылы энергия өндіру. Енді сіздердің алдарыңызға осы мәтінді бүгінгі өткен тақырыбымыз бойынша жазып өзгерту. Сіздер әртүрлі жауаптар ұсынуыңыз мүмкін. Ол әрине дұрыс болуы мүмкін. Сондықтан мен өз жауабымды сіздерге қарастырып көрейін. Адам ағзасын жылумен және энергиямен қамтамасыз ететін бұл жасушадағы митохондрия, яғни бұл жылу электр станциясы. Онда негізгі қор бұл аденозин 3-фосфаты, мысалы ретінде көмір. Бірақ аденозин 3-фосфаты көмірден бір айырмашылығы, ол бірнеше рет түзіліп қайта ыдырауы мүмкін. Сонда бізде көп энергия бөлінеді. Аденозин 3-фосфаты бұл кішкентай, бірақ күшті молекула. Көптеген жасушалық процестерге қажетті өмірлік маңызды энергия көзі ретінде қызмет етеді. Ол биомолекулалардың синтезіне белсенді қатысады. Жасушаның оның өсуі мен дамуы үшін қажет нәрселердің бәрімен қамтамасыз етеді. Денедегі аденозин 3-фосфаттың негізгі рөлі көптеген биохимиялық реакциялардың энергиямен қамтамасыз етумен байланысты. Екі жоғарғы энергетикалық байланыстың тасымалдаушысы ретінде аденозин 3-фосфаты көптеген энергияны қажет ететін биохимиялық және физиологиялық процестер үшін тікелей энергия көзі. Мұның бәрі организмдегі күрделі заттардың синтезіне реакциялар, биологиялық мембраналар арқылы молекулалардың белсенді тасымалдануын жүзеге асыру, соның ішінде трансмембраналық электрлік потенциалды құру, бұлшықеттің жиылуы жүзеге асыру. Сіздер бейне сабағымда аденозин 3-фосфатының құрылысы мен қызметімен таныстыңыздар. Макроэнергиялық байланыс аденозин монофосфатымен, аденозин дифосфатымен таныстыңыздар. Қорыта айтқанда, сіздерге мен сабағым ұнады деген ойдамын. Осы маңызды тақырыпқа назар аударғандарыңызбен және қызығушылықпен тыңдағандарыңызға көп рахмет. Менің каналыма жазылып, бейне сабағыма лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Бұл менің жұмысыма өте көп көмектеседі. Назарыңызға рахмет. Келесі бейне сабағымызда жолыққанша.